Армысыздар, аймақтың басты арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Төтінше жағдайда да жол жөнде жұмыстары тоқтамауы керек. Қала бойынша бүгінгі күні Гордорстрой мердігер компаниясы жұмыс істеп жатыр. Қазір олар Абылайхан мен Қонаев көшелерін екі ай ішінде аяқтауды көздеп отыр. Биыл жөндеуден өтетін шаһар жолдарының қатарында 8-9 ықшамаудандағы 6 көше бар. Сонымен қатар Қаратал және Шайқорған саяжайларына баратын автокөлік көпірлері салынбақ. Осы орайда биыл облыс орталығында 61 көше өңдеуден өткізіледі. Ол үшін мемлекеттік бюджеттен 4 миллиард 120 миллион теңге бөлініпті. Жалпы аталған мердігер ұйымда бүгінде 60-тан аса жұмыс істеп жатыр. Алдағы уақытта қала жолдарын жөндеуден өткізуге 15 мердігер ұйыммен 250 техника жұмылдырылмақ. 17 көше Хуторда, 11 көше Восточный микрорайон, 5 көше Плодопитомикте. Тағы да бізде күрделі жөндеу бойынша 16 көше 8-9 шақырымды құрайды. Ол Өтенай ауылының 9 көшесі және қалада 3 көшеде. Құрылыс жұмыстары қараша айында аяқталу жоспарланған. Виды работы будет замена бордюр. Біз қазір Қонаев көшесінің жол жиегіндегі бордюрлерді ауыстырудамыз. Жұмыс күші жеткілікті. Барлығы 18 адам жұмыс жасап жатыр. Олар төтенше жағдайға байланысты сақтық шараларын қатаң сақтаған. Өздеріңіз көріп отырғандай бәрі бетперде қолғаптарын киген. Ұлттық сараптама орталығы қойған талаптар толық орындалуда. Елдегі төтінше жағдайға байланысты халыққа қызмет көрсету орталығының жабылғаны белгілі. Алайда жұмысы тоқтаған жоқ, онлайн жалғасуда. Мамандары үйде отырып қызмет көрсетіп жатыр. Через телефон заходите на Play Market либо App Store, там закачаете приложение Telegram. Бұл Диляра Ахмет 2015 жылдан бері мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында қызмет атқарады. Төтенше жағдайдың енгізілуіне байланысты қазір ол кол орталық операторы ретінде үйде отырып тұрғындарға кеңес береді. Сағат 10-нан бастап кешкі сағат 5-ке дейін жұмыс жасаймыз. Түскі үзіліссіз демалыс жексенбі күні ғана. Бала шағамен енді кішкене қиыншылықтар болады. Үш қыздың анасы осылайша үйде отырып жұмыс істеудің де өзіндік қиыншылықтары бар екенін жасырмады. Дегенмен елдегі жағдайға байланысты уақытылы тұрғындар сауалына жауап беру міндеті екенін де естен шығарған емес. Отбасымен бірге ол төтенше жағдай талаптарын қатаң сақтап отыр. Менің мамам бұрында жұмысқа баратын. Ол қазір үйде жұмыс істейді. Біз мамамызға мешет етпейміз, апамызға көмектесеміз. Үй жинауға, сіңілдеріме де айтып қоямын, үстіне бармаңдар, мамам жұмыс істеп жатыр деп. Алматы облысындағы азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы құрған 14-14 байланыс орталығында 150-ден аса оператор жұмыс істейді. Олардың 62-сі телефон, ал қалған 93-і бейне қоңырау арқылы тұрғындарға кеңес береді. Жалпы 26 наурыздан бастап 50 мыңға жуық өңір тұрғыны кол орталық қызметін пайдаланған екен. Меруерт Қыдырбайқызы, Бекзат Қажымұханов, Жетісу телеарнасы. Жетісуда еріктілер қозғалысы қарқынды. Әсіресе әлем дәбігерге салған індет тұсында олар белсенділігімен танылып жатыр. Мәселен, кезекті егіске Текелідегі Орталық Азия университеті өкілдері ұйытқы болды. Олар аз қамтылған 21 отбасына азық түлік апарып берді. Шаһардағы көп балалы, аз қамтылған және жалғыз басты ардагерлерге азық қоры толтырылған себеттер таратылды. Сондай-ақ бүгінге қажетті санитарлық заттар үлестірілді. Олар қайырымдылық акциясын Лидер.кз волонтерлік қозғалысының еріктілері көмек мен іске асырды. Жалпы бұл штаб аса белсенді. Таяуда ғана олар облыстық татар мәдени орталығымен бірігіп 50 отбасына көмек көрсеткен болатын. Осындай төтенше жағдайда көмектесіп жатқандарыңызға көп алғыс айтам. Бұл енді көпке жетпесе де балаларға 1-2 аптаға жететін азық түлік бергендеріңізге көп рахмет. Семьямыздан бізге өте үлкен көмек болып жатыр қазір. Қиын сәтте қол созу қанға сіңген қасиет. Елімізде төтенше жағдай жарияланғалы облыстық Қызылай қоғамы
мұқтаж азаматтарға азық түлік таратуда. Егіске атсалысып жатқан жеке кәсіпкерлер де жоқ емес. Олар Талдықорғандағы 30 отбасына гуманитарлық көмек көрсетті. Әр жанұяға құны 5500 теңге болатын азық түлік жиынтығы таратылды. Бірінші кезекте қажетті ұн, сұйық май, қант, макарон салынған себеттерді тиісті мекенжайға Қызылай қоғамының өкілдері жеткізді. 2003 жылы құрылған ұйым бүгінге дейін мұқтаж жандарға қол ұшын созып келеді. Мәселен, шаһардағы 10 адам күнделікті ай дәмханасына келіп, ыстық тамақ ішіп, үйіне ас ауқат алып кетеді. Осындай төтенше жағдай кезінде көп көмек көрсетеміз, жаңа жалғыз басты адамдарға, көп балалы адамдарға, қарт адамдарға бүгін 30 отбасына осындай азық түлік апарамыз. Өйткені қазіргі мына коронавирус кезінде далаға шығуға болмайды, оқыстар шығамайды, жағдайларда кішкене болмай жатыр, сондықтан осы кішкене болса да көмегімізді берек деп тұрмыз. Оның алдында 21 отбасына тағы да осындай көмек көрсеткенбіз. Енді біздің жиналатын ақшамыз осылай қайырымдылық жасайтын жүректері жылы адамдардың арқасында өстіп кісілерге көмек көрсетеміз. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалын бүгінгі күні 2 миллионнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсе, күнде 130 мыңға жуық адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 489 мыңнан аса адам айығып, қатарға қосылыпты. Жер жаһанда мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 215 елде тіркелген. Негізгісі ақш елі. Мұнда індеттен өлгендер саны Италиядан да асып түсті. 26 мыңға жуықтады. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 1113, Қырғызстанда 430, Ресейде 24 мыңнан аса жағдай тіркелген. Түркияда 90 мың жазасын өтеуші үйлеріне қайтарылды. Мұндай шешімді тәж вирусына қарай жергілікті билік қабылдады. Олар темір тордағы аса ауыр емес қылмыспен отырғандарды уақытша бостандыққа шығарды. Бұл тізімге 65 жастан асқандар мен қамаудағы 6 жасқа дейінгі баласы бар әйелдер ілінген. Айта кетейік, елдегі 5 түрмеден 17 коронавирус жұқтыру фактісі тіркелген. 3 адам көз жұмған. Соңғы дерекке сүйенсек, Түркияда 61 мың адам вирус жұқтырып, 1300-ге тарта тұрғын қайтыс болған. Әйгілі британдық Тоттенхэм стадионы пандемия кезінде зертхана ретінде пайдаланылмақ, яғни орталықта енді COVID-19 инфекциясын анықтауға арналған тестілеу жүргізілмек. Бұл дертті жұқтырғандарды көбірек анықтауға мүмкіндік береді дейді Англия билігі. Сонымен қатар стадионда дәрігерлік кабинеттер де орналастырылған. Айта кетейік, Тоттенхэм Хотспур стадионы 2019 жылы ашылған. Ол 62 мың көрерменге шақталған. Әлемді жайлаған дерт кезінде мәскеулік Юлия Бродская өз суреттері арқылы тұрғындарға жігер беруде. Ару туындыларында вирусқа қарсы күресті және қараңғы кезеңнен аман өту әрекетін бейнелейді. Картинадағы ашық бояулармен салынған жарқын сәттерді автор үмітпен салыстырады. Суретші бұл өнермен 7 жылдан бері айналысып келеді. Осы уақыт ішінде оның 200-ге жуық шығармасы жарық көрді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 8 адам тіркелді. Олардың үшеуі Нұр-Сұлтан, екеуі Қызылорда облыстан, ал Қарағанды, Ақтөбе, Ақмола облыстарында әрқайсысынан бір-бір адамнан анықталған. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 1275-ке жетті. Олар қажетті ем шараларын алып жатыр. 220 науқас бұл дерттен сауығып шықса, 15 адам көз жұмды. Әзірге айтар ақпаратымыз осындай, біз өздеріңізбен 20-30-да қорытынды жаңалықтарда қайтадан қауышатын боламыз.